Қазіргі қыздар осындай болып көрінеді ше маған. Саламатсыз ба? Инстаграмдағы Назеркесіз ғой, иә? Кеше жазған едім ғой анау Инстаграмға. Анау өмірде әдемі екенсіз, иә. Қарным ашып тұр. Уже ма? Иә. Е, сәл танысып алмаймыз ба? Жоқ, плов жеп танысқым келіп тұр сізбен. Плов жеп па? Онда кет, жеп, сосын танысамыз да, иә. Ой, күшті болды ғой да плов. Ұнады ма? Ұнаса болды Иә, ғой, иә. Ұнады. Енді танысамыз ба? Таныссақ, таныса береміз ғой. Иә. Аяқ киім керек еді. Мына аяқ киіммен жүргеніне 2 жыл болды, жаз қысы киемін осыны. 2 жыл болды? Иә. А, үйдегілер вообще қарамай ма негізі сізге? Қарағанда, үйдің ортаншы едім мен. А, үй, а, е, онда алайық та кеттік аяқ киімі. Рахмет. Зор болды ғой, иә. Блин, телефонымда ше тариф бітіп қалды. Тариф Вообще та бітті ма? Иә. Е, ол Джокер Боп дейтін дүкен бар ғой, содан сап аласыз. Актив Билайн, любой номерге сап бере салады ше. Жазсаң, сразу жауап береді. Ватсап, Инстаграм, Телеграмма да бар ше, содан сап алса гигабайтта. Интернет күшті істеп Зор болып жатыр. қалды ма? Иә. Оңай ғой, гигабайт сап бере салады, иә. Маған енді бір Промакс болса ғой. Е, е, ол 1 терабайттық. Е, сәл танысып алайық та, бір араласып. Білгемше осындай жомарт екенін сенің ше. Қазіргі балдар бәрі осындай, вот білемін ғой. Е, ол е, е, өзім LG мен жүрмін ғой мен. Бәрібір алып беру керек, сүйген қызым деп. Е, бірінші күн ғой, таныс, сәл араласайық та. Жоқ, жігіттің бәрі осындай болып екен, білгенмін ғой бағанадан бері жүргеніңде ше сен.